Жайық өзенінің деңгейі көтеріліп, елді мекендерге қауіп төнді. Бұл туралы Атырау облысының төтенше жағдай жөніндегі жедел штабы мәлімдеді. Судың деңгейі Индербор кентінде 10 Махамбет ауылында 9 метрден асқан. Қазіргі таңда Қызылорда облысы төтенше жағдайлар департаментінің күшімен бөгетті нығайту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қызылорда облысы төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері және жергілікті тұрғындармен жергілікті атқарушы орган қызметкерлерімен қосымша қап-қаптау және бөгеттерді нығайту жұмыстары жүргізілуде. Жалпы 80 адам жұмылдырылды.